Ақшта өткен украинадағы ахуалға байланысты біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің отырысына владимир зеленский онлайн қатысты ұйымның қауіпсіздік кеңесіне алғаш шыреті видео үндеу жолдаған зеленский ресейді өз әрекеті үшін қатаң жауапқа тартып біріккен ұлттар ұйымын реформалауды біріккен ұлттар ұйымы кепіл берген қауіпсіздік қайда ұйым бейбіт өмірді қамтамасыз ету үшін құрылған жоқ па ба? басқыншыларды бейбітшілікке шақыру бекер бұлай жалғаса берсе әр мемлекет өз қауіпсіздігін сақтау үшін халықаралық құқық пен институттарға емес қаруына ғана сенетін болады қазір бізге үйімнің нақты және нық қадамыға жет біріккен ұлттар ресейді өз құрамынан шығарған жөн не болмаса бұл үйім тарқауы керек бүгінде украинада ресей тарапынан екі екінші дүниежүзілік соғыстан кейін болмаған әскери қылмыстар жасалып жатыр кездесуде зеленский ресей тарапына қатысты бірнеше айып тағып бұл үшін мәскеуді қатаң жазалау керектігін алға тартты бұған ресейдің біріккен ұлттар ұйымындағы елшісі василий небензя бұл айыптарды жоққа шығарып буча қаласындағы қатыгездікке мәскеудің қатысы барына еш дәлел жоқ екенін айтты мы прекрасно понимаем что вы делаете разыгрывая украинскую батыс елдері ресейге қарсы арандатушылық әрекетті мықтап қолға алғандарын біз жақсы түсініп отырмыз алдағы уақытта ресей әскерін беделін түсір, оларды адам өлтіруші жәбірлеуші ретінде көрсету үшін түрлі әрекеттер әлі де орын алатын көрінеді бұған бучадағы оқиға дәлел қазір заманауи технологияның көмегімен кез видео жасап шығаруға болатынын білеміз.